Сәлем баршаларыңызға. Бүгін мен сіздермен өте дәмді болып шығатын, жұқа тесік болып шығатын құймақтың рецептімен бөлісетін боламын. Видеомды соңына дейін көріп, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Міндетті түрде видеомды соңына дейін көріп, каналымның дамуына өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер. Тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Алдымен құрғақ ыдысымызға 2 жұмыртқамызды салатын боламыз. Енді үстінен осындай 4 ас қасықта құмшекер саламыз. Жақсылап миксерлейміз. Аппақ көпірге түске енгенше миксерлейтін боламыз. Миксерлеп болғанымыздан кейін енді ұнымызды аз-аздан електен өткізіп қосатын боламыз. Жарты шай қасықта ас содасында қосып араластырып жібереміз. Миксерлеп аламыз. Осылай бір ыдысымызға 200 мл сүтімізді және де сол мөлшерде қайнаған су қосатын боламыз. Жылы суды жақсылап араластырып аламыз екеуін бір ыдысқа. Содан кейін аз-аздан қосып отырып миксерлейтін боламыз. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Енді ұнымызды тағы да қосатын боламыз. Міндетті түрде қайнаған су қолданыңыздар. Сол кезде дәл ұқсап шығатын болады құймақтарыңыз. Ажурный болып шығады. Жұп-жұқа тесік болып. Енді осылай сүтімізді құйып араластыратын боламыз. Ешқандай түйіршіктер қалып кетпеу керек. Барлығы біркелкі араласуы керек. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Барлығына ұнайды деген ойдамын. Енді сұйық май қосатын боламыз. 4 ас қасықта сұйық майымызды қосып, жақсылап миксерлеп аламыз. Дәл осындай видеодағыдай болу керек. Егер де қою болса, аздап сүт немесе қайнаған су қосып жібересіздер. Егер де сұйық болатын болса, аздап ұн қосасыздар. Енді бұны пісіру барысында көресіздер. Табамызды қыздырып, осылай қызып тұрған табаға құйып, видеодағыдай етіп пісіріп алатын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай тесік болып шықты. Сразу құйған кезде осылай тесік болып шығады. Міндетті түрде табаларыңыз қызып тұрған болу керек. Сол кезде құймақтарыңыз ұқсап шығады. Егер рецептерді дұрыс қолдансаңыздар, рет-ретімен араластыру керек барлық затты. Дәл осылай пісіріп ала бересіздер. Табаны бірінші рет майлайсыздар. Бірінші құймақты пісіретін кезде, қалған кезде ешқандай май қолданбайсыздар. Осылай қызғанын күтеміз. Қызғаннан кейін тағы да бір рет құйып, осылай айналдырамыз. Арасына творог қоссаңыздар, өте дәмді болып шығады. Өздеріңіздің қалауларыңызға байланысты не қаласаңыздар, соны қосып, немесе өзімен шай ішсеңіздер де өте дәмді болып шығады. Көріп тұрғандарыңыздай, мінеки құймақтарымыз дайын, өте жұқа тесік болып шықты. Егер де рецептерім ұнаған болса, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта көптеген рецептер салатын боламын. Арнамды жоғалтып алмау үшін тіркеліп қойыңыздар. Аман сау болыңыздар.